Е, сағат қанша болды десе? Е, житель, не істеп тұрсың? Че там? Басым ауырып, ей, ашым. Жабасын есікті. Ауа деген күшті болып тұр ғой, күн шығып, сағат түс болып қойған ғой, күн тура үстіде. Жоқ. Ана жаққа барып. Е, житель, че там, қалайсың, е, житель? Қалайсың, не болды, түске ұйықтадың ғой? Е, білмеймін, е, түс болды ма, осы сағат неше болды? Күн ортада тұрғанға 2-3 болып қалған шығар, иә? Е, қайдағы 2-3, Бірден елу кетті ғой. 2 болыпты сағат, иә. Кеше, білмеймін, кеше түнде біреу бірдеңке ішкізді ма, короче. Содан басым ауырып, в общем, плотно басым ауырып ұйықтағаным ғой, короче, ше. Соның кесірі ау деймін, соның әсері ау деймін, че-то. Білмеймін, в общем. Сен ештеңке байқамадың ба түнде менің үйіме біреу келіп, машинамен сөйтіп не істеп, короче, ештеңе байқамадың ба? Машина ештеңке байқамадым. Ну, иә, бір машина, қара машина келді ғой, короче. Е, бірақ ол қара машина че-то саған қонаққа келген сияқты еді ғой, сосын қайтып кетіп қалды ол бірақ. А, иә, солай болды, короче. Е, білмеймін, в общем, солай болды, в общем, короче. Так, е, мейлі, давайте, житель. Сағат 2 болыпты, сағат, короче. Не істейміз енді? Егін жинау керек еді, че-то. Болмай кетті, а то. Ей, заттарым. Заттарым қайда мен? Телефон. Кеше, достар, контейнерден түсірген. Нем? Е, Ламборджини, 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 қоя тұр. Ламборджиним қаяқта мен? Е, ламба! Ламбаларым қайда? Жоқ. Кеше түнде келген машина алып кетті мен осы ламбаларымды. Ақшаларым қара, ақшаларым жоқ мен. Ё-моё, шық, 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 шық. Звондап полицияға. Полицияға, так, бірінші жительдерді сұрап көрейік. Е, житель, мен кеше контейнер түсірген, екі контейнерді сатып алып түсірген ақша, ламба, ақшаларым жоқ мен. Компьютер бәрін сатып, соның ақшасын сынып қойып, жоқ, ана машина ұрлап кетті ғой деймін. Ой, не қумашы астана, айтып тұрсың. Е, білмей, сол алып кеткен сияқты ғой. Екі адам, е, сен лампа тұр еді алып кеткенде, бірақ біз бәріміз ұйықтап қалған, алып кеткен сияқты, че-то білмейміз. Е, білмеймін мен де. Короче, е, мына жительдер, е, жительдер, мэрға барайын, мэрға, мэрға. Е, мэр, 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 ашшы, мэр. Мэр. Ё-моё, мэр, короче, е, кеше контейнерден түсірген ақша, лампа бәрі жоқ, мэр. Алып қашып кетті осы. Ұрлап кетті, короче, айтқанда, осы неден. Қумашы астана, полиция шақырсаң болды, тез тез. Е, полиция шақырсаң, сен де білмейсің ғой, кеше қара машина келіп еді. Ана житель, қаяқта, ана жақтағы житель айтты ғой, ана жақтағы. Сол, сөйтіп, сол айтты. А, білмеймін, қара машина келді, бірақ білмейсің, алып қашып кеткен болады. Сен полицияға звондасаң, лучше алсын. Иә, білемін, білемін, полицияға звондау керектігін. Короче, полицияға звондайын, достар. 911. Алмайды ғой мыналарды. Обед кетіп қалған ба? Алмайды ғой. Короче, достар, полицияға звондау керек еді. Мынау не? Мынау не, достар? Есік, люк. Мен төсегім астында люк, достар. Сағат жаппаймын. Так. Қояйын, короче. Жабысайын. Люк тұр, достар, төсегім астында, короче. Кешегі машина. Е, что там, ашып көрейікші, что мынау. Осылай мына. Не алып алайын. Сағат 2 болды ровно. Ё-моё, достар, мынаны көтеру керек маған деген. Оба. Мынаны алып мында қоя тұрайын. Короче. Ашайын мынаны. Ашылмайды, достар. Ашылмайды мынау. Сындыру керек. Сындыру керек. Сынды. Достар. Астында сат тұр. Мынаны лақтырып жіберейін. Астында сат тұр, короче, достар. Түсеміз, а? Так, мен амандасып кетейін, короче. Амандасып кетейінші мен. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сендер мен Астин. Короче, достар, қазір мен мына жерде көріп тұрғандарындай люк тауып алдым, достар. Короче, енді осы люкқа қазір түсетін боламыз. Құлыптап қояйын есікті. Короче, осы люк, короче, люк и сосын астында не тұр, достар? Давайте түсеміз қазір. Сендер лайктар басып үлгеріңдер тез тез. Осы видеоға 10 лайк жинап, достар, 10 лайк, чисто 10 ақ лайк, достар. Давайте жинап тастаңдар. Короче, мен оған дейін түсемін. Апа, түсеміз, достар, түсеміз, түсеміз, достар. Ана жерде мен прям бөлме көріп тұрмын, достар, бөлме көріп тұрмын. Кеттік. Ема, достар, қараңдар, мында бөлме, достар, қараңдар. Мынау мен үйімнің астында бөлме, достар. Просто охуетчик, охуетчик дей ма, не дейді? Қараңдар, сандық, компьютер, қосып көрейінші. Ебать, камерасымен. Е, мана камера қымбат камера ғой, достар. Компьютерде бұрынғы қымбат компьютерлердің бірі ғой, достар. Қараңдаршы, телевизор, компьютер, короче, телевизорге ұқсайтын. Короче, ебать, игровой клавиатура, мышка, короче, бәрі бар ғой мында. Мынау ашылмайды екен, достар. Су ақ, чисто ақпен істеген. Қараңдаршы, достар, чисто ақпен, ақ төсек, ақ сағат, ақ факел, ақ свет болмайды екен, иә, мына жоқ екен. Мында нелер тұр? Мында телевизор қосу керек, моно. Ебать, телевизор ұнады. Мында қымбат төсектер, дивандар, қымбат телевизор, оны, достар, қымбат кресло. Сундукта не бар екен? Ебать, мынау менің заттарым ғой, достар. Давайте алып қояйын менің заттарымды, достар. Мынау менің заттарымды алып кеткен, короче, достар, менің заттарымды алып кеткен ғой, короче. И в общем, короче, достар, мынау менің заттарымның бәрін алып кеткен, короче. Енді өз заттарымды алдым, достар. В общем, на в общем, өз заттарымды мінекей алдым, достар. Короче, ақшамды бәрін, енді басқалар керек емес маған, достар. Басқалар не надо маған, короче. Бұлар чисто, в общем, керек емес қой. Мына өзіме алып алайын ба дейді, достар, осы бөлмені. Че там, қалай қарайсыңдар? А, өзіме алып алайын ба осы подвал қылып ше? Короче, мына жақтан диванды алып, короче, түсесің да, короче, мына жақта смело демалатын, жительдер жоқ, короче, ше, өйстіп жатып демаласың. Үстін ремонттап аламыз, үстін, короче, достар. Бірақ мына әлі де таң қалып тұрмын, достар. Қараңдаршы, е мое, маған білдірмей кеше мені ұйықтатып қойып, осыны салған сияқты болды че то түні бойы. Бірақ таңертең жоқ болды ғой анау. А сағат 1-ге дейін, 2-ге ұйықтағанын пайдаланды, ал жительдер оны көрмей қалды. Е ма, бәрін ойластырған ана бала. Е ма, давайте жоқ қоя салайын. Өз заттарымды алдым, короче, достар. Главный, өз заттарымды алдым, короче. Бұларды салып қояйын енді. Өз заттарымды алғаныма қуаныштымын, достар. Бірақ ламбам менің қайда? Қызығы сол, достар. Мен Ламборджиним қайда? А, Ламборджиним жоқ мен, достар, Ламборджиним. Ламба кетті ау, достар. Үш қашып едім. Е мое, ең қымбаты сол контейнерлердегі ламба кетті ғой, ламба. Бірақ жыламаймыз, қайғырмаймыз. Анадан тауып алып, быт шығарамын. Е, житель, сендер көрмедіңдер ма анау мен? Ештеңке болыпты уже. Ой, достар, астана. Ештеңке, короче, бас кетші. Е, короче, мына жақта, в общем, осымен видеоны аяқтайтын сияқтымын, достар. Короче, мен өзім в шокемін ғой. Ана жерде ше, ойлаңдаршы, мына жаққа менің маған білдірмей. Мә, достар, өте қу ұры екен, достар. Болса да енді өте қу екен, достар. Бірақ мен тауып алдым, бәрін біліп қойдым енді. Келсе, енді в шоке болады ол да. Ендеше, келесі кездескенше сау болыңдар, достар. Келесі видеоға дейін 10 лайкты батырлатып басып тастаңдар, достар, батырлатып, батырлатып басып тастаңдар. Ал давайте, достар.